Қоғамды көп талқыланған атом электростанциясы салынатын болды. Оны қазақ-жапон компаниялары бірлесіп тұрғызбақ. Әзірше болашақ АЭС-тің орны белгісіз. Алайда құрылыс жұмыстары осы жыл басталатынын Самұрық-Қазына компаниясының басқарушы директоры Бектемиров мәлімдеді. Чернобыльдағы апатты көзімен көрген Халел Мұхитұлы АЭС-ті салу ол қазаққа қарсы жасалған әрекет деп бағалайды. Бұндай бастаманы көтеріп жүргендер өз болашақтарын Қазақстанмен байланыстырмайды деген пікірде. Атомның электростанция істегені бір 15-20-25 жыл істейді. Бірақ кейін оны консервация жасайды, шыққан мәселелерін бәрі шыққан ұрандан кейін қайқан бір сол жақы көмеледі ол. Ол тағы да бюджеттен ақша қарастырып, 50 жылдай тағы да ана қарап тұрып оны. Жан-жақ құпия жағдай оның бәрі шықпаса, соның бәрі зардап шегетін бәрі бізге бәді. Ол атомды электростанция қажет адамдар Еуропаның бір дүниесінің көбісіне бәрі қысқарып жатыр. Еуропаның өзінде мемлекеттерінің бәрі. Руханият Жасылдар партиясының экс-төрағасы қажеттілігі жоқ станцияның не үшін салынатындығын түсінбейді ал, оның қоршаған ортамен адам өміріне қауіптілігін ескермеу биліктің жауапсыздығын көрсетеді дейді ол. Электростанция керек емес, мүлдем керек емес, себебі электрқуатын тапшылық жоқ. Бір жағынан біз экспо өткізіп отырмыз, жасыл энергия деп отырмыз. Екінші жағынан осындай атом станция салдымақшымыз. Ол шын айту керек сорақылық қой. Қазақстанның адамзат алдында атомдық ядроны зерттеу ісіне қосқан үлесі бір төбе. Және Қазақстанның адамзат алдында Артаза, Семей полигоны, мен өскен жердің Байқоңырдың ана гектилі, мына осы күнге дейін құпиясы ашылмаған әскери полигондар, қазақ өзінің құнын төледі адамзатқа, енді оны қайталау керек жоқ. Осы жылдың көктемінде түрлі қоғам мүшелерінен құралған бастамашыл топ елде референдум өткізуді ұсынған. Онда осы АЭС-ті салу салмауда елдің шешуі керектігі айтылды. Мәселен, Балтық елдерінде АЭС-ке қатысты референдум өткен болатын. Алайда бізде билік бұл мәселеге қатысты ел пікірін тыңдауға ықылас таныта қойған жоқ. Қазақстан халқы үшін ұлт лидері АЭС бізге қажет деп шешім қабылдады.